алматыда танымал блогер жарнамалаған мударабах capital компаниясының басшысы ұсталды қалалық полицияның мәліметінше оған қаржы пирамидасын құрды және басқарды деген айып тағылып отыр уақытша тергеу изоляторына қамалған 40 жастағы азаматтың үстінен бір топ адам полицияға арыз түсірген еске салайын бұған дейін алматы тұрғындары қазақстандық блогерлер түскен мударабах capital жарнамасына шағымданған болатын ол жерде компанияның тиімді исламдық инвестициялармен айналысатыны туралы айтылған роль түскен -дің арасында Миржан төребаев Мирхан шерниязов және әзім сайтбаев сынды танымал азаматтар бар осыған дейін аталған қылмыстық іске байланысты төрт күдік тосталып олардың үшеуі соттың санкциясымен қамауға алынған болатын